Жексенбі күні өз үйінде қайтыс болған 20 жасар қызды туыстары жерлеу бюросына тапсырған. Ақ халаттылар бойжеткенді өлдеге санаған соң, сол күні кешке туыстары Таймиша Бошамты жер қойнына тапсырмақ болған. Аяғасынан есінен танған қызды дәрігерлер жарты сағат бойы құтқаруға тырысқанымен одан нәтиже шықпаған. Оны өлдеге санап, сот медицина сарапшылары қыздың құжаттарын рәсімдеп, зорлық белгілерінің болмағанын анықтайды. Марқұмның денесін алған туыстары оны асығыс жерлеуге кіріседі, алайда жерлеу бюросының қызметкерлері оның демалып жатқанын байқайды. Тіріліп кеткен қыздан қорыққан қызметкерлер бойжеткеннің туыстарына хабар берген. Егер ол көзін ашпағанда бальзамдалып кетер еді, нағыз қайғылы жағдай сол кезде болар еді. Жерлеу бюросының адамдары сөмкені байқаусызда ашып қалғанда Таймиштың көзін ашқанын көрген деді тілшілерге берген сұхбатында қызың отбасының адвокаты. Дәрігерлердің салғырттығынан тірідей жерге көме жасаған қыз қазіргі уақытта ауруханада медициналық вентиляцияда жатыр.